Перуде су тасқыны мен лай көшкінінен қаза тапқандар саны 11 адамға жетті. Табиғат апатынан 588 үй қирап, 5000-нан астам адам зардап шеккен. Осыған байланысты 42 аймақ пен бірнеше қалада төтенше жағдай жарияланды. Жауын шашын 200 шақырымнан астам жолдарды шайып кеткен. Оның ішінде ел астанасы Лимаға азық түлік жеткізетін басты магистраль бар. Мамандар бәріне тынық мұхитының экваторлық бөлігінде температураның ауытқу құбылысы себептеді. Мұндай жоғарғы ауа температурасы Перуде соңғы 20 жылда болмапты. Толасы жауға нөсерден кейін Рима өзен арнасынан тасып жолдарды шайып кетті. Біз осыдан көп зардап шектік. Осы жолы 1997 жылы әр секундына 100 000 текше метр жауын шашын түскен жағдай қайталанды.